Енді сынып жатыр ғой. Өткенде әрең деген адам болғансың ғой. Өзі не болды өткенде? Барып ауылдағы балдардан бір сұрап көру керек ше. Кеттім ғой. Күн деген жан кетті ғой кәдімгі. Бір бассейнге ма бару керек еді. Бұл ауыл ғой. Өзен десең жүргізіп апарайын сені. Ой, жігіттер, қалайсыңдар? Жақсы, братан. Өзің қалайсың? Брат, ну, өткендегі үшін біз ұратын сияқты. Жігіттер, өткенде не болғанын білмейсіңдер ма? Бас дейтін сынып, тупой болып қалдық қой. Неге сіздің өзіңіз тупойсыз ғой кәдімгі ше. Щегол, енді отырсың сен. Болды, болды, братан. Әзір болды. Жүрсейші, не болғанын айтып бер. Не ол, басқа жаққа барып айтатын әңгіме ма не? Ой, шынымен сол не болды ма не? Иә. Сен кәдімгідей тупой болдың осы. Братан, оның бәрі ештеңе болған жоқ. Бәрібір ана Жансаядан ұят болды ғой. Жансаяға не істеп қойдым мен? Бір қызбен кетіп бара жатқан Жансая көріп қойды да кетіп қалды. Ой, Жансая көріп қойды ма не? Иә, Тоқта, 1, 2, 3. Иә, братан. Жансая кәдімгідей ренжіді ғой. Енді кешірім сұрау керек қой, а? Не істейміз енді? Братан, менде бір идея бар. Сен болдың ба? Қолым ауырып кетті уже. Ой, ұстай тұршы, не болды сонша жыланып? Мен телефон ұстап тұрғанына 10 минут болды уже. Сол 10 минутқа қолың түсіп қалды ма? Сен кім өткен жолы 20 минут ұстаған емеспін ба? Оданша штатив алмайсың ба? Қоя тұршы, тиктокты енді түсіргенде. Ақшаны енді жинаймыз ғой. Егер үйреттім ше мен сені тиктокты. Түсіргің келмей ма? Түсірмесең түсірмей ақ қой. Адамды жақтырмай кетіп бара жатырсың ғой. Күн деген жанды ғой. Құмаш жібек, күн онсыз да жанып тұрады ғой. Фариза тут етейікші. Мен тура мағынасын айтқан жоқпын. Біліп отырмыз, әзілдеуге болмайды сендерге. Бұл да ақын жауап салды, әзілдеп отырсың. Давай кетіп бассейнге. Қандай бассейн? Тағы да арқалағың келіп жатыр ма мені? Давай онда бассейніміз. Егер бассейнде су тола болса, сен мені көтеріп арқалап апарасың, ал егер бассейнде су жоқ болса, мен сені көтеріп апарамын. Давай? Өзіңе қатты сенесің бе, Фариза? 100%. Қазірден арқалауға дайындала бер. Рома, мен мына идеяңа келіспеймін. Неғып келіспейсің? Әдемі идея ғой, братан. Келіспеймін деп жатырсың ба? Ал онда мен де келіспеймін идеяңмен. Не алдың сатып дос едік қой. Мен сенің досың емеспін ғой, Мен сенің жиеніңмін, жиенің. Сен бүгіннен бастап менің жиенім емессің. Құмаш, болмайтын нәрсеге болады. Тоқтаңдаршы, ондай туысқандық мәселелеріңді кейін шешесіңдер. Бірінші мен мәселемді шешіп алайықшы. Братан, мен идеямды істейік. Сендерде идея жоқ қой. Негізі Роман айтқан дұрыс. Мен келісемін Роман сөзіне. Братан, сен келесің ба? Онда мен де келісемін. Сен кіре бермеші көңілге. Айттым мен саған, менімен спорласпа дедім. Олар толтырмайды суды. Привет, қыздар, қалайсыңдар? Ана отқан Айзере ма? Привет, я Айзере ғой. Ол неғып бүктеліп отыр? Жансая әзіл айтқан. Ой, Жансая бүйтіп әзіл айтса бүктелмейді ғой. Ренжіскен шығар. Мені ренжітті ол. Жансая, не үшін ренжіттің? Мен емес, оны ренжіткен. Мен ғой тикток түсіремін деп жылап алған. Мен саған түсіремін деп айтқан жоқпын. Қолым шаршап кетті. Че ты не понимаешь? Қыздар, сондай болмайтын нәрсеге ренжісесіңдер ма? Қыздар, не үшін жүрсіңдер күннің ыстығында? Үф, іш пысты. Оның үстіне салқындататын жер керек. Тогда бассейнге барсаңдаршы. Бассейн туралы айтпаңдаршы маған ешқайсысы. Мен не істеймін? Сендерге кондиционер әперейін ба? Ештеңе керек емес, жүріңдерші кеттік, өзенге барайық. Тогда погнали! Рома, точно жүзеге аса ма жоспарың? Мә, братан, сен сенбейді екенсің, ә? Братан, Рома деген осы нәрселерде мастер ғой кәдімгі. Мастер дейтін не? Диплом бар ма не? Иә, братан, бар ғой. Үйде тұр ғой залтамда. База жоқ, мастер екенсің. Жігіттер, Бөле бермей іске кірісейік. Все, кеттік онда. Бейбарыс алса болды. Өзіңе рахат болып қалдық қой. И не говори. Их, кайф. Мен айтпағанда біреуінің миларын төкті. Иә, иә, сен ғана ақылдысың, сенің ғана миың бар. Фух, қыздар, давайте кешкі шашлык істейміз. Айзере, сенің шашлык істейтін етің де жоқ қой. Бля, шашлыкты менен істемейтін шығарсың ғой. Шашлык, ой, етті сатып аламыз ғой. Иә? Шашлык істей алмаймыз ғой, жетіп болған күннің өзінде шашлык істей алмаймыз ғой біз. Давай онда жігіттерге айтамыз ауылда. Иә, как раз Бердиярды көретін болдым. Жігіттер, қыздар звондады маған. Мә, қыздар ет қалмапты ғой, өздері звондайтын болған ма не? Басқа нәрсе. Үрей алсай бірінші. А, мақұл, не нәрсе? Кешке шашлыкке шақырып жатыр. Бірақ біз істейміз шашлык. Қой, шашлык дейсің ба, шашлык. Мен шашлык істей алмаймын ғой. Жігіттер, сендер істей алмасыңдар, мен істей аламын. Қара тұра онда. Ана планды істейміз и шашлык та істейміз. Ол планға үлгереміз ба өзі, жігіттер? Братан, шашлыкты қойып қоямыз да істей береміз бәрін. Мақұл онда. Мен кеттім, дайындала берейін я онда. Рома, ана шындықты айтамыз ба, не істейміз? Жоқ, айтпаймыз. Қиналсын да біраз. Рома, негізі жаман қателессің, ә? Сөйтпесем Рома бола алмаймын. Әжептәуір қуады екенсің ғой. Жүр кеттік. Уф, жігіттер қашан келеді вообще? Келетін бе негізі? Бля, шашлыкты тез-тез бастайықшы. Қыздар, шашлыкты қашан пісіреміз? Түн болды ғой уже. Қыздар, қалайсыңдар? Привет. Жансая, қалайсың? Привет. Бердияр, привет. Не екеуің жеке-жеке амандасып отырсыңдар? Қыздар, қазір қайда? Бастаймыз ба? Тездетейікші. Қарным деген ашты. Бля, Жансая мен Кәрісі қайға кетті? Шынымен Жансая қайға кетіп қалды? Бүкіл план ұшты болып тұр ғой, братан. Қайтты ғой ма? Біздің мақсат басқа еді. Бля, шашлыкты кім істейді онда? Қош кеттік, шашлык кафеден сатып жей саламыз. Ой,